Qara bugungi manzillarga shunday chiroyli, ha? Иә, өте көркем. Rostla. Sana deydigan nurg'un gaplarim bor, bugun desam bo'ladimi? Nima bu? Ikkimiz bir sinf o'qib 5 yil bo'ldi. Endi sanga bugun deyolmasam boshqa fursat yo'q manga. O'qish bitirib ketib qoldi, shundoq qo'y. Men seni yaxshi ko'rayotgan 5 yil bo'ldi. Sen meni yaxshi ko'rmasam his qilgansan burun. Men sanga mening umid qilganimni sen akitib uyga yurtimga kelsam deb o'ylayman. Xolasanmi? Nima uchun mening narim yaramaydi sanga? Иә, екеуміз де сабақтас болғалы 5 жыл болыпты, уақыт не деген тез деші. Осы уақыттарда маған көрсеткен көмектеріңе рахмет. Сенімен сабақтас болғаныма да өте қуаныштымын. Екеуміз тек сабақтастардан ғана болып қалсақ, мен сенімен бірге кете алмаймын. Жақсы қызды жар еткіңіз келеді. Еліңізге келін болмаң, себебі том тарихты ақтарғанда болашақ қазақ болып қалу керек дерегім. Бастарында болғаннан соң бостандық, қаншама қыз өзге жастық жастанды. Ел болмайтын жиендерді көбейтіп, қазағыма жасамаймын қастандық. Зор білекті батыр тусам қайтемін, жар астында жасырынған жау болар. Түз жүректі хакім тусам қайтемін, ел арасын алшақтатар дау болар. Өте білгір әкім тусам қайтемін, қарашадан дара шығып хан болар. Өткір тілді ақын тусам қайтемін, тамырыма тартып текті жан болар. Жез таңдайлы әнші тусам қайтемін, өнер шіркін өзге ұлтқа жолданар. Шеберленген күйші тусам қайтемін, сатқындықтың сорақысы сол болар. Ұрпағымды сүйгенмен ұлтым үшін күйгенде, белгілі ғой жұлдызымның жанбасы. Әйел ердің қабырғасы білгенге, бір қазағым қабырғасыз қалмасын. Ұрдың қызы күтіп жүр ау сізді де, қабырғаңыз болғасын. Достық туын желбіретсек, достық сөзі киелі. Адал дос деп сізге басты иемін. Өзге ұлтта алынбаған өшім жоқ, өз ұлтымды өзгешелеу сүйемін. Сондықтан да қазақ болсын